Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Бүгінгі сабақта математикалық сауаттылықтың бір есебін талдайтын боламыз. Сабағымыздың тақырыбы 9 оқушының алған ұпайлары. Есептің толық мәтінін қазір келтіретін боламыз. Сонымен есептің берілгені. Математика пәнінен тест тапсырған 9 оқушының алған ұпайлары 4, 7, 8, 9, 11, 13, 14, 21 және 23 болды. Араларынан бір оқушы шығып, қалған оқушыларды екі топқа бөлді. Әр топтың ұпайларын қосқанда, бірінші топ, екінші топқа қарағанда 3 есе көп ұпай жинады. Кім топқа қосылмады? Сонымен 9 оқушы жоғарыда көрсетілгендей ұпайлар жинаған әрқайсысы, араларынан бір оқушы шығып кетіп, қалған оқушылар екі топқа бөлінген. Сонда бір топтағы оқушылардың ұпайларының қосындысы екінші топтағы оқушылардың ұпайларының қосындысынан 3 есе артық болған. Топқа қосылмаған қай оқушы, яғни қанша ұпай жинаған оқушы осы топтарға қатысқан жоқ. 5 жауап тұр: А 4, Б 14, С 21, Д 11, Е 8. Бұл жерде бір ескеретін мәселе, қалған оқушылар екі топқа бөлінді. Топтағы оқушылардың саны тең немесе тең екі топқа бөлді деген жоқ. Сондықтан екі топтағы оқушылардың сандары әртүрлі де болып қалуы мүмкін. Бірдей де болуы мүмкін. Бұл жерде ең басты талап, бірінші топтағы оқушылардың ұпайларының қосындысы екінші топтағы оқушылардың ұпайларының қосындысынан дәл 3 есе көп. Сонымен есеп шешуге кірісеміз. Есептің шешуі: берілген шарттағы оқушылардың жинаған ұпайларының қосындысын табамыз. 4 қосу 7, қосу 8, қосу 9, қосу 11, қосу 13, қосу 14, қосу 21, қосу 23. Барлық ұпайларды қосатын болсақ, бізде 110 шығады екен. Сонымен барлық оқушылардың жинаған ұпайларының саны 110. Әрі қарай не жасаймыз? Есептің шартында бір топтағы оқушылардың ұпайларының саны екінші топтағы оқушылардың барлық ұпайларының қосындысынан 3 есе көп деген. Яғни біз қай топта аз ұпай, сол ұпайлардың қосындысын x деп аламыз. Сонымен бір топтағы оқушылардың ұпайлары екінші топтағыдан 3 есе аз, қай топта аз, сол аз қосындысына x арқылы берілейік. Онда екінші топтағы оқушылардың ұпайларының қосындысы x-тен 3 есе артық, яғни 3x болады. Сонымен екінші топтағы оқушылардың барлығының ұпайларының қосындысы 3x болады. Әрі қарай біз осы ұпайлар санын қосамыз, яғни x пен 3x-ті қосамыз. Сонда x пен 3x-ті қосқанда 4x шығады. Біз бұны қандай мақсатта тауып отырмыз? Енді қараңыздар, бізде екі топтағы оқушылардың барлық ұпайларының қосындысы 4-ке бөліну керек. Себебі екі топтағы оқушылардың барлық ұпайларының қосындысы 4x болып тұр. Сондықтан біз әрі қарай барлық ұпайлар санын 110-ды 4-ке бөліп көреміз. 110-ды 4-ке бөлсек 27-ден келеді және 2 қалдық қалады. Бұл нені білдіреді? Бұл есептің шартындағы оқушылардың жинаған ұпайларының ішінде 4-ке бөлгенде 2 қалдық қалатын сан артық дегенді білдіреді. Неге? Себебі оқушылардың екі топтағы оқушылардың барлық ұпайларының қосындысы 4-ке бөлінуі керек. Ал бізде ол 4-ке бөлінбей тұр. Яғни 4-ке бөліп 2 қалдық қалатын көрсеттік. Олай болса, 4-ке бөлгенде дәл 2 қалдық қалатын ұпай саны бұл топта болмауы керек. Яғни екі топтың екеуінде де болмауы керек. Себебі 110 екі топтағы ұпайлардың қосындысы. Сонымен біз барлық
ұпайлар санының ішінде 4-ке бөлгенде 2 қалдық қалатын санды табуымыз керек. Ондай сан әрине 14 болады. 14-ті 4-ке бөлгенде 3-тен келеді және 2 қалдық қалады. Қалғандарын 4-ке бөлгенде 2 қалдық қалмайды. Ол 4-ке бөлінеді немесе 2-ге тең емес қалдық қалады. Шынында да 4 бөлінеді. 7 4-ке бөлгенде 3 қалдық қалады. 8 4-ке бөлінеді. 9-ды 4-ке бөлгенде 1 қалдық қалады. 11 4-ке бөлгенде 3 қалдық қалады. 13-ті 4-ке бөлгенде 1 қалдық қалады. 14-ті 4-ке бөлгенде 2 қалдық қалады. Оны төменде көрсеттік. 21 4-ке бөлгенде 1 қалдық қалады. 23-ті 4-ке бөлгенде 3 қалдық қалады. Сонымен берілген сандардың ішінде 14 ғана 4-ке бөлгенде 2 қалдық қалады екен. Қалған сандарды 4-ке бөлгенде ол қалдықсыз бөлінеді, немесе 1 немесе 3 деген қалдық қалады. Сонымен 14 ұпай жинаған оқушы топқа қосылмаған екен. Сонымен есептің жауабы Б пункті. 14. Енді біз сұраққа толық жауап беріп болсақ та, қандай топтастыру тәсілдері бар екендігін көрсетейік. Мысалменен, барлығы 110 ұпай еді, 14 ұпай алған оқушы топтарға қатысқан жоқ. Сонымен 110-нан 14-ті алып тастаймыз. Сонда 96 қалады. Яғни, екі топтағы оқушылардың жинаған ұпайларының қосындысы 96-ға тең екен. 96-ны 4-ке бөлеміз, сонда 24-тен келеді. Неге 4-ке бөлеміз? Себебі бізде бір үлес болды, сосын 3 үлес болды. Барлығы 4 үлес. 4-ке бөлдік, сонда 1 үлес 24 болып тұр. Олай болса, аз жинаған топтағы ұпайлар қосындысы 24. Сондықтан, одан 3 есе артық ұпай жинаған топтың ұпайы 96 минус 24, яғни 72 тең екен. Шынында да 72 24-тен 3 есе артық, 3 есе көп. 24-ті 3-ке көбейтсек, шынында да 72 шығады. Сонымен біз аз жинаған топтағы ұпайлардың қосындысы 24, ал одан 3 есе артық жинаған топтағы ұпайлардың қосындысы 72 екендігін көрсетіп отырмыз. Енді әрі қарай біз есепті шешіп оған толықтыру енгізіп отырсақ та, әрі қарай тағы да талдап көрейік. Себебі бұл талдаулар осыған ұқсас басқа есептерді шығару барысында пайдалы болуы мүмкін. Мысалы, қараңыздар, 7, 8, 9 ондай ұпайлар есептің шартында бар. Үшеуін қосатын болсақ 24 шығады. Біз 14-ті сызып тастап, қалғандар топтап көреміз. Сонда 7, 8, 9 топтаса 24, қалған оқушылардың, яғни екінші топтағы оқушылардың ұпайларының қосындысы 72 болады. Тағы басқа нұсқалар бар ма? Көрейік. Мысалы, 11 қосу 13. Ол да 24 болады. Екеуі бір топта 14 ұпай жинаған қатыспай қалды. Қалғандарын қоссақ 72 шығады. Яғни қалғандары екінші топты, яғни 72 ұпай жинаған топты құрайды. Тағы бір мысал, 4 қосу 7 қосу 13 24-ті береді. Яғни 24 ұпай жинаған топта сәйкесінше 4, 7 және 13 ұпай жинаған оқушылар болуы мүмкін. Қалған оқушылар екінші топты. Әрине, 14 ұпай жинаған оқушы ешқандай топқа қатыспағандығы көрініп тұр. Біз оны дәлелдеп қойғанбыз. Есеп шартына сәйкес келетін, яғни есеп шартын қанағаттандыратын тағы бір жағдай 4, 9, 11 қосындысы 24. Яғни 24 ұпай жинаған топқа 4 ұпай, 9 ұпай және 11 ұпай жинаған 3 оқушы кіреді. Қалғандары, яғни 14 ұпай жинаған оқушыдан басқалардың барлығы 72 ұпай жинаған топқа кіреді. Біз мұны бірнеше жағдайдың, яғни мүмкін болатын жағдайларды көрсеттік. Бұдан басқа да жағдайлар болуы мүмкін. Менің мақсатым бұл жерде есепті шешкеннен кейін әрі қарай талдап, нақтылап түсіндіру болды. Тағы да айтамын, бұл талдау тәсілдері, жолдары осыған ұқсайтын басқа есептерді шығару барысында пайдалы болуы мүмкін. Сонымен қатар әртүрлі деңгейлердегі регата, олимпиада есептерін шешуде қажет болуы мүмкін. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта математикалық сауаттылықтың бір есебін толық талдадық. Есеп өте қызықты есеп екен. Бұған ұқсайтын есептер ұлттық бірыңғай тестілеуде
көптеп кездеседі. Сондықтан мұқият қарап, тыңдап, талдауды түсініп алғандарыңыз дұрыс. Егер бейнеролик ұнаса, лайк қойыңыздар, репост жасауды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.